5-ші қыркүйек халықаралық қайырымдылық күні. Бұл күні өмірлік қиын жағдайларды және өткір гуманитарлық дағдарысты еңсеруде жасап жатқан қайырымдылық қорлар мен жекелеген тұлғалардың қызметінен қоғамның назарын аударуға ықпал етеді. Аймақта 30-дан астам қайырымдылық ұйымы бар, бірақ көптің ішінен халықтың жүрегінен орын алған Ақмола өңіріне танымал «Доброе сердце» «Лидер кезет» қоғамдық қоры. «Лидер кезет» волонтерлік ерікті іздестіру қозғалысы. Еліміздің 22 қаласында жоғалып кеткен жандарды іздестірумен айналысады. Қозғалыстың сапында 800-дей волонтер бар. Оларға ақпарат түскен бетте әлеуметтік желілерге таратып, жұмысты бірден бастап кетеді. Волонтерлер балалар мен қарияларды іздестіру жұмыстарына басымдық береді. Волонтерлық топқа қосылғаннан кейін көп нәрсенің байыбына барып, біраз дүниені түсіндім. Қорлардың жұмысы жоғалып кеткен жандарды іздестірумен ғана шектелмейді. Қайырымдылықпен де айналысады. Сырқатқа шалдыққан бүлдіршіндерге де қаржы жинайды. Жалғыз басты қарияларға қамқор болады. Бір сөзбен айтқанда, әлеуметтік жағынан аз қамтылған жандарға қол ұшын созады. Кез келген адам жасына, ұлтына және әлеуметтік мәртебесіне қарамастан қиын жағдайға тап болуы мүмкін. Қайырымдылық қорлары түрлі бағыт бойынша көмек көрсетеді. Балалар үміті, ауыр дертке шалдыққан бүлдіршіндерге 5 жылдан астам қолдау көрсетіп келеді. Бала бауыр етіміз, жарқын болашағымыз, ауыр дертке шалдыққан балаларға көмек көрсетеміз. Шарасыздықтан ата-аналар біздің қорға келіп қолдау сұрайды. Бұл жерде бір нәрсе айтқым келеді. Ауызша сұрай салу деген болмайды. Оның бәрі құжатпен расталуы шарт. Мысалы, операция немесе сауықтыру процедурасынан өту қажет болып жатса, міндетті түрде ата-аналармен келісім шартқа отырамыз. Содан кейін барып қана қаржы жинауды бастаймыз. Бұл жұмысқа азаматтық белсенділерді тартамыз. Қайырымдылыққа қатысты түсінікте әртүрлі. Көп ретте садақа берумен шектелетіндей көреді. Ал жалпы алғанда қайырымдылықтың шегі жоқ. Бір қарағанда көзге көрінбейтін кез келген игі іс жақсылыққа жетелейді. Адамның көңілін марқайтады. Меруерт Мұратова, Арайлым Шадырымбек, Жүрсін Өмірзақ, Көкше ақпарат.